Бұл жігіттің денесінде өмір сүрген ұнайды. Үсті басын түк басқан екі қыз досымның бағын байлап жүр. Қазақша мистика. Сөт пісірімдей уақыт өткен кезде тесесі онсыда дірілдеп отырған Болатбек кескен теректей шалқасынан құлап түсті. Аузынан ақ көбік ағып, жан тапсырған адамдай қимылсыз қалды. Осы сәт түктіп отырғандай, молда қызылға түскен қырандай қомдана үстіне төне түсті. Оң қолымен оның маңдайынан қапсыра ұстап, Құран оқуын жалғастыра берді. Түн қараңғылығын жамылып, жалбыр шашты біреулер той жасап жатыр. Адамдарға ұқсамайды. Ергеш жейлер елінен келген елшілер секілді. Бойлары бірақ тұтам. Өздерінше ән айтып би билеп, той көрігін қыздыра түскен. Ортадағы лаулай жанған отты айнала қоршап, бақадай талтаң басып, серкедей секен қағып секіріп жүр. Мәз майрам. Қойша жамырап, қозша маңырап, ду-ду, гу-гу етеді. Үсті бастарын түк басқан қыз кейпіндегі екі албасты Болатбекті қос қапталдай құшақтап алған. Сиырша жаланып, кенеше жабыса түсті. Ол сұтылып шықпақ боп алға қарай ұмтылды. Қасындағы қанды қолғарақшы иығынан басып, тырп еткізер емес. Бір кезде сәл босанып, орнынан тұра бергені сол еді. Сақал шашы жалбыраған бадырақ көз біреуі бар даусымен аузы басын қисайта баж ете қалды. Болатбек өз даусынан өз шошып оянды. Бастырылып қалған сияқты. Өне бойы дел сал. Терезеден шашырай төгілген күн сәулесі денесін қыздырып, терлеп тепшеп жатыр екен. Оң жағына қарай аунап түсті. Етпеттей жатты да, есіне әлдене түскендей, басын оқ-соқ көтеріп алып жаймен орнынан тұра бастады. Керле созыла жүріп, жуынып шайынып алды да, жапан жалғыз сопиып отырып шайын ішіп, жатын бөлмеге қайта кірді. Теледидарды қосып, жиналмаған төсегіне қайыра қисая бергені сол еді, қоңырау шыр ете түсті. Еріне басып барып есікті ашты ғой. Еркін дос екен келген. Тойға баратындай сыптай боп кеніп алған. Екезу екі құлағында ыржаң-ыржаң етіп ыржалық қағады. «Амансың ба, бауырым?» деді ол табалдырықтаттай бере. «Қал жағдайың қалай?» «Жаман емес». «Дайынсың ба?» «Дайынмын ғой. Бірақ» деді Болатбек күні жүңкіреп. «Не бірақ?» «Бармай қойса қайтеді ау, досым. Бұл маған керек дейсің бе?» «Саған керек қой. Сақалын сап сиып 45-ке келгенше сұр бойдақ боп жүдеп жадап жүрсің мынау. Жалғыздық Құдайға ғана жарасуы мүмкін. Саған жараспайды, бауырым. Барып жолыңды аштырып алсаңшы». «Білмеймін. Бір түрлі жүрексініп тұрғаным». «Хей, қой шей. Жүрексінетін несі бар? Молда деген аты болмаса, ол да өзіміз сияқты қазақтың қара баласы ғой. Жасы бізден де кіші. Өзі бір сондай қарапайым елпілдек жігіт. Сауд Арабиясынан оқып келіпті. 4-5 жігіт барған екен. Тасым күштің құпиясын тек осы жігіт қана меңгеріп қайтыпты. Айтсам сенбейсің ғой. Кереметін барған соң өз көзімен көресің. Жүр енді. Ерте күнді кеш қылмай барып келейік». «Не істесем екен, а?» Қабырғасымен кеңескенде ойлана терезе жаққа көз салды. «Не істесем екен нес? Барамыз әрине. Кеше өзің ғой айтқан. Барып қайтайық деп. Әйтпесе бүгін көп сөзді ғой. Жүр жинал». «Әй, қорқағым-ай. Жаныңды алады дейсің бе? Қайта жолыңды ашып береді» деді еркін бастырмалатып. «Жарайды. Болмадың ғой. Жалпы осы емші, молда, бақсы балгер дегендерге сенбеуші едім». «Мүмкін». «Не мүмкін?» «Мүмкін сенікі де дұрыс шығар». «Хей, әрине дұрыс. Мен саған жаманшылық ойлайтын бедім, досым». «Білем ғой». «Кеттік онда». Екеу әңгімелесе жүріп сыртқа шықты. Дала қапырақ. Күн ми айналып жерге түсердей шыжып тұр. Ыстық адамның еңсесін езіп тынысын тарылтып жіберетіндей жанға шай сәсер етеді. Еркін жол жиегіндегі талдардың көлеңкесінде тұрған көлігіне келіп отырды да жаймен оталдырып орнынан қозғала берді. «Талғардағы орталық мешіттің иманы дедің бе?» деді Болатбек бәрін алдын ала біліп алғысы келгендей үзілді кесілді сөзін қайта жалғап. «Иә, талғардың орталық мешітінің имамы» деді ол алдыңғы жақтан көзін айырмаған күйі. «Жақсы танисың ба?» «Иә, әрине, жақсы таныспыз. Өзің білесің ғой, ана бір жылы Сәкен досымызда қатты ауырды ғой. Сонда оны да қояр да қоярмай апарғанмын. Алғашында ол да сен сияқты бармаймын, сенбеймін» деп әлек салып еді. Артынан рахметін айтып алғысын жаудырмасы бар ма? «Әлі-ақ сен де риза боласың». «Шыныңды айтшы.
Сәкеннің бойында жын болғаны рас па? Рас болғанда қандай? Сен әлі сенбей жүрсің бе не? Сен кім келсе де бір түрлі сенімсіз сияқтым. Жын адамның қай жерінде болады екен? Ей досым ау, мен оны қайдан білейін? Білінгесе барған соң молдадан анықтап сұрап аларсың. Сәкеннің бойында жын болғаны рас. Біреу емес тағы. Үйірлі жын ектеп алыпты. Бақандай бесеу. Төртеу алғашқы күні шығып кетті. Олардың да басшысы болады екен ғой. Мақта болған соң басшы болады да. Сол басшы жын молдамен үш күн тайталасып әрең дегенде шықты. Сәкен содан бері бойымда. Ойымда жеңілдеп қалды деп қуанып жүр ғой. Ауруы да тастайды. Шын ба? Мен саған қашан өтірік айтып ем досым? Міне, жол үстінде келе жатырмын ғой. Өтірік айтсам оңбай қалайын. Тіпті алданың атымен айтайын. Шын сөзім. Олар адамның денесіне қалай кіріп кетеді екен, а? Дәл білмеймін. Имамның айтуынша адам қатты есінегенде, қатты құмарланғанда, немесе қатты ашуланғанда аузынан кіріп кететін көрінеді. Көбінесе олар лас орындарда, жаман жерлерде, күл қоқыстарда жүреді дейді. Көрдің бе өзі? Нені? Жынды. Жоқ, ойбай, Құдай сақтасын. Көрдім деп өтірік айта алмаймын. Молданың болмаса менің көзіме көрінбеді. Көзге көрінбесе де адамдармен қабаттаса қапталдасып өмір сүретін көрінеді. Кәдімгі өзіміз сияқты. Өздерінше ғұмыр кешеді дейді. Кейбіреулері адамдармен бірге үйде тіршілік етсе, кейбіреулері өздерінше үй жай салып, отбасын құрып, ұрпақ көбейтіп елсіз мекендерде, тау аңғарларында, үңгірлерде тұратын көрінеді. Алла оларды адамдардан да бұрын жаратыпты, оттан жаратқан. Тіпті оны айтсаң, кейбір діни кітаптарда жындар мен адамдардың қосылып, балалы болғандар туралы айтылады. Керек десең, кезінде адамдар Аллаға қалай сиынса, жындар да солай бас ұратын болған. Олардың кесірімен бірге қайырымдылары да болады дейді ғой. Біздің ауылда Құйбақа есімді молда болған. Бір күні сол кісі кешқұрым көк дөнемен желе жортып келе жатса, артынан шайтан мінгесіп алып, түспе қойған екен. Әбден за болған ақсақал шайтан ұстап алып, ағашқа байлап сабапты. Содан шайтан жалынып жалпайып, кешірім сұрап әрең дегенде құтылған екен. Бұл оқиға ауылдан ауылға аңыз болып тарап кеткен еді. Ол кез біз баламыз ғой. Онша сене де, мән бере де қойған жоқпыз. Кейін ойланып қарасам, сол үшін ба деп ойлаймын. Өйткені, ол кісі атағы елге жайылған үлкен молда болатын. Қойшай, қайдағын айтпай. Бәле саған. Жын шайтандар туралы Құранда да көп айтылады ғой. Адамдар сияқты екі аяғымен жүретін, құстар секілді әуелеп ұшатын, тіпті жылан, ит кейпінде көрінетін жындар да болады екен. Сәкенің қолтығының астында күлбілденіп тұратын жараны өзінде көрдің емес пе? Иә, жараның ортасы тесік, маңайы ағараңдап ісіп тұратын еді ғой. Жындар сол жерден шығыпты. Оны молда дұға оқып отырғанда өзі айтты. Жындар қолтығынан шығады деп. Сәкенің өзі сезе ме екен? Жоқ, сезбейді ау. Өйткені ұйықтатып тастайды. Ұйықтатып тастайды? Болатбектің үні қашып кетті. Сыбылып кетті. Иә, ұйықтатып тастайды. Неге? Білмеймін. Әйтеуір молда Құран оқи бастағанда жыны бар адам ұйықтап қалады. Жыны шыққан соң өзінен өзі оянып кетеді. Кейбір жындар өз еріктерімен шығып кетеді де, кейбіреулерін молда шықпасына қоймай зорлап шығарады. Қазақта жынын алсаң бақсыдай деген сөз бар емес пе? Сол шамасы тегін айтылмаған сөз ау. Сонда адам ұйықтап жатқанда қыбырсыз жата бере ме? Молданың айтуынша әркімде әртүрлі болады екен. Сәкен тыпыршып шыдай алмай жатты. Әрең ұстап отырдық қой. Бірақ оянғаннан кейін сұрасақ ештеңе сезген жоқпын дейді. Қызық екен дейді Болатбек басын шайқап. Сонда ұйықтатып тастап не істейді екен, а? Құран сүрелерінен дұға оқи отырып, адамның бойындағы жындармен адамша сөйлеседі. Даусын көтер айқайлап, зіркілдеп, неше түрлі сұрақтар қояды. Ал жындар оған адамша тіл қатып жауап береді. Қалай сонда? Солай. Әй досым, бармай қойса қайтеді, деп Болатбектің көзі шарасынан шығардай адырайып кетіпті. Еркін оның үрейлі жүзіне бір қаратта, ішек сілесі қатып күліп жіберді. Бармаған нес, міне келіп қалдық қой. Несіне қорқа бересің, а? Адамның бәрінде бірдей жын бола бермейді. Болса ше, болса дұға оқып шығарады, ештеңесі жоқ. Қайта жеңілдеп қаласың. Еркек емессің бе? Неге сонша қорқасың? Міне келдік. Талғардың орталық мешіті осы деді, еркін машинасын мешіттің ауласына қарай бұрып.
Адамдар әрлі-берлі сабылысып жүр. Көбісі сақалдары қарына түскен жасшығыттер. Озын етек көйлек киіп, бастарына орамал тартқан қыз-келіншектер де көрінеді. Екеу алдымен әжетханаға барып дәретін алды да, ішке кірді. Молда кабинетінде жалғыз отыр екен. Еркінді көре сала орнынан атып тұрды. «Ой, ереке, қайдан жүрсіз? Сізді де көретін күн болады екен-ау» деп құшағын жай амандасты. «Қалайсыз? Күйлі қуатты жүріп жатсыз ба?» Болатбек табалдырықтан аттай бере көздері жыпылық қаға состиып тұрып қалды. Түрі бозар, қабағы салбырап кеткен. Молдаға жәутең деп қарай береді. «Сәлеметсіз бе» деді сосын тіл қатып. «Амансыз ба? Келіңіз, отырыңыз» деді молда сыпайлық танытып. Еркін жайғасып отыра беріп, молданың қас қабағын бажайлап алды да. «Дәке, қал жағдайларыңыз қалай? Мал жандарыңыз аман ба» деп суыртпақтап сөз бастады. «Аллаға шүкір» деді молда қысқа қайырып. «Дәке, мына жігіт менің институтта бірге оқып, қарананды бөле жеген жан досым еді. Сізден несін жасырайын, бағы бір ашылмай қойды. Кейінгі кездері сайтан суғыда көбірек үйірсік боп кетті. Осы жігіттің жолын ашып беріңізші» дейді еркін бірден іске көшіп. Молда аз кем ойлана үнсіз отырып қалды да, бір кезде сабырмен сөз бастады. «Егер Алла пендесіне бір уақыт тауқымет жасса, оны өзінен басқа ешкім жеңілдете алмайды. Иман айтқан, ізгі істер жасаған, намаз оқыған, және зекет бергенге қасіретте жоқ. Бәрі де бір Алланың қолында. Қалаған адамына патшалық береді, қаласа одан қайтып тартып алады. Ақласы түскенге үйіп төгіп байлық береді, қырын алғанды қор етіп қояды. Оның құдіреті бәріне толық жетеді. Бар етем десе де, жоқ етем десе де, алам десе де, берем десе де, бір Алла біледі. Бәрі де бір Алладан. Алланың рахымы мол. Адамды пәле жаладан сақтайтын да, қайғы қасіреттен құтқаратын да бір Алла. Адамға шипа беріп, ем тартатын да бір Алла. Адамның қолында тұрған ештеңе жоқ. Бәрі де бір Алланың жазуымен болады. Біз жай ғана себепкерміз деп ғибадат айтып келіп, Болатбекке көз салды да, «Қане бауырым, не мазалайды? Енді бұлай үйреншік нәрселер ғой» деді мұңдана тіл қатып. «Басымның сақинасы бар. Кейде тіпті тұра алмай жатып қалам. Ұйқымда дұрыс емес. Көрер таңды көзімен атыратын күндерде болады. Ал көзім ілініп кетсе болды, неше түрлі қорқынышты түстер көрем. Содан күндіз ұйқы тұйқы боп, мазам қашып, өң мен түстің арасында жүргенде әр сәрі күй кешемін. Жасыратыны жоқ. Кейде осылардан қатты мезі болып, жыным келіп шып қоямын». «Жыным келеді дейсің бе? Өзіңде жының бар екенін қайдан білесің» дейді молда досынан сұрақ қойып. «Қайдағы жын» деп көзі бақырайып кетті оның. «Өзің емес пе? Жыным келіп шып қоям» деп тұрған. «А, бұл қазақтың ежелден келе жатқан сырғалы сөз емес пе?» «Жоқ, бұл жайдан жай айтыла салған сөз емес. Сенде бар екен. Маған қарашы» деді молда оған оттай жанарын тура қадап. «Өзіңді өзің ұстай алмай, өзіңе өзің есеп бере алмай қалатын кездерің бола ма?» «Болады. Кейде өзімнің ісімнің дұрыс емес екенін біліп тұрып әдей солай істеймін». «Неге?» «Өзім де білмеймін». «Әне, көрдің бе? Бұл сенің емес, сендегі жынның ісі. Шайтанның шалығы шалды ма, жыңғақты ма деген сөзді естіпедің?» «Естігем». «Ендеше маған қарап жыбырламайтын шотыр». Молда оның қарсы алдына жүрелей отырды да, «Аузу биллахи минаш шайтани раджим, бисмиллахи рахмани рахим» деп Құран оқи бастады. Дауысы сондай әуезді, құлаққа жағым десілді. Мақам ырғағыда жүрекке жылы тиеді. Ара-арасында мойын созып, басын қақшита «сүф, сүф» деп жыландай асылдап, Болатбектің бетіне түкіріп қояды. Сөт пісірімдей уақыт өткен кезде тізесі онсыз да дірілдеп отырған Болатбек кескен теректе шалқасынан құлап түсті. Аузынан ақ көбік ағып, жан тапсырған адамдай қимылсыз қалды. Осы сәтті күтіп отырғандай молда қызылға түскен қырандай қомдан үстіне төне түсті. Оң қолмен оның маңдайын қапсыра ұстап, Құран оқуын жалғастыра берді. Бір кезде оқыс тоқтай қалып, «Әй малғын, сөйле жаның барында, әйтпесе жаныңды жаһаннамға жіберемін. Қаншалып болсаң да Құраннан күшті емессің» деп даусын көтеріп, «Сөйле малғын, сөйле» дедім ғой. Молда сөйлеген сайын сұстанып сұрланып барады. Қас қабағы түйіліп, түндей түнеріп алған, шоқтай жанған отты жанары жалын атып, ызғар шашады.
Осы сәт болар болмас естілер естілмес күрсінген дыбыс білініп, «Не ол дейсіз?» деген көбір естілді. Еркін жалт қарап еді, ұйықтап қалған досының аузы ойы одамшы жыбырлап жатырген. Денесесіне бастаған сияқты. Кемінің үшін жел кеулеп кеткенде, көп көлегі үрленген шар тәрізді тырсия томпиып барады. Бір мезет Болатбектің екі иығы селкілдеп, денесі оң-сол қимылдай бастады. Жатып алып, билеп жатқан сияқты. Жаны тозақтың отына күйдіріліп жатқандай, «Ах, ах, ах, ух» деп, қиналай ғайлай сөйлейді. «Сөйлем алғын» дейді молда зіркілдей. «Не айтайын?» Даусы жер асынан шығып жатқандай қырқыр етіп қырылдайды. «Қайдан келдің?» «Қара түнектен», күшпен күшіне сөйлейді. «Атың кім?» «Сені, сені». «Мұсылмансың ба, кәпірсің бе?» «Мұсылманмын». «Реңің қандай?» «Қара». «Хей, малғын, кімді алдағың келеді? Кәпірсің ғой. Мұсылман жының реңі сары болмай ма?» дейді молда долданып. «Өтірік айтсаң, өлтіріп жіберемін», жынынсыз қалды. Молда даусын мейлінше көтере құран оқи бастады. Бір кезде ыңыр сияқ шыңған дауыс естілді де, «Кешіріңіз, кешіріңіз, енді өтірік айтпаймын» деген жыланқы дауыс құлаққа шалынды. «Әй бәлем, иманға келдің бе? Келмей қайда барасың» деді молда сәл жымиып. «Ұрғашы жынсың ба, еркек жынсың ба?» «Қатанбаз», құдды Болатбек секілді сөйлеп жатқандай. Аузы жыбыр-жыбыр етеді, бірақ дауыс ауыздан емес, көмекейдің ар жағынан шығатын сияқты, анық емес, талып-талып естіледі. Әр сөзі сағышша созып, түсініксіздеу айтады. Сөйлеген сайын кеуде түсіп, бүлк-бүлк етіп бүлкілдеп қояды. «Қатынбыз» дейсің бе? «Иә, қатынбыз». «Нешеусіңдер?» «Екеуміз». «Ол неге сөйлемейді?» «Өзі көп сөйлемейді. Қорқақ. Қорыққаннан тілі байланып қалған сияқты». «Өй, сұрғырсын, сұрғырғыр! Бұл жігіттің бойына не мақсатпен кірдіңдер?» «Біз оны жақсы көреміз». «Бағын байлап жүрген сендер екенсіңдер ғой». «Біз бұны қатты қызғанамыз». «Құдайым-ау, кімнен?» «Қыздардан, қыздардан». «Неге?» «Екеумізде өлердей ғашықпыз ғой». «Ей, бұл жігіт үйленіп, үйлі баранды болу керек қой». «Бізді бұған некемізді қиып саңды түрде қосқан. Біз бұның некелі елдеріміз». «Кім қосты?» «Олар». «Оларың кім?» «Өзіміздің ағайындар». «Адамда нелерің бар, ей? Өздерің сияқты жындар жетпей қалды ма?» «Жақсы көріп қалған соң қиын екен. Қызғаныштан өлетін болдық. Қыздарға жолап кетсе болды. Көзім байлап азғыра бастаймыз. Өзімізше дұғамызды оқып, содан соң өз ақ кездескен қызына көңілі толмай, бірақ күнде айнып шыға келеді. Қысқасы, дәм тұзы жараспай кетеді. Сөйтіп өзімізше меншіктеп алғанбыз ғой бұл жігітті. Кейде тіпті бір-бірімізден де қызғанамыз. Қырық пышақ боп қырылатын кезімізде болады». «Бұл жігіттің адам сияқты түтін түтетіп, бала сүйіп ұрпақ өрбітуі керек қой». «Өзіміз ақ ләззатты набатырып, құмарын қандырып бала тауып береміз». «Тайтары, тарт тіліңді. Екіншілей бұндай сөз айтсаң, желкеңді жетеңнен қиямынан тұрған». «Біз...» «Болды жетер, қысқарт сөзді. Одан ғане, шығыңдар. Бұл жігіттің бойынан шығыңдар. Неге үндемейсіңдер? Шығыңдар дедім ғой мен сендерге. Өз еріктеріңмен шығып кетесіңдер ғане. Әйтпесе жақсылық күтпеңдер» деді молда аюдай ақырып. «Неге шыққыларың келмейді? Не, шыққыларың келмей ме? Онда өздерің біліңдер. Оңбай қаласыңдар ғой малғындар. Өз обалдарың өздеріңе. Көздеріңе көк шыбын үймелетемін». «Шыққанда қайда барамыз?» «Меккеге барыңдар». «Неге?» «Ол жақта мұсылмандар көп. Ислам дінін қабылдап, мұсылман боласыңдар. Мұсылмандыққа тез бейімделесіңдер». «Меккеде неміз бар? Бұнда бәрі жақсы. Не керектің бәрі бар. Бізге бұл жігіттің денесінде өмір сүрген ұнайды.
біздің осында тұрғымыз келеді. Деп, сол-сылқ етіп, сайқалдан асы қылықтайды. Күліксі сонда жағымсыз, құлаққа түрпі дейді. Көпсіз ғойп шығыңдар. Адамның денесі жындар мекен ететін жер емес. Сендерге денеде тұрақтауға болмайды. Егер шықпасаңдар өлтіремін, аямаймын. Шыға, шыға, шығамыз, шықпай, шықпай, қайда барамыз? Шықпас бұрын ислам дінін қабылдап мұсылман боласыңдар. Оқтыңдар ма? Мен сендерге соңғы мүмкіндік беремін. Таңдаңдар. Біз содан қорқамыз. Кімнен? Одан. Ол не бұйырса, біз соны істейміз. Әй, ол күшті ме, Алла күшті ме? Ол. Сендер кәпірсіңдер. Әбілеске қызмет етесіңдер. Адамдарды азғырып, теріс жолға саласыңдар. Сайтандық пен сайқалдыққа жол ашып, күнәға белшілеріңнен батасыңдар. Бұл үшін кейін Алланың алдына барғанда есеп бересіңдер. Алланың қақарына ұшырайсыңдар. Алланың құдіреті бәрінен де күшті. Одан да ақылға келіп, мұсылмандық жолды таңдаңдар. Аллаға құлшылық етіңдер. Молданың жүзі кәріленіп, тағы да дауыспен Құран оқи бастап еді. Ой, ауырып кетті. Ауырып кетті. Ауырып кетті. Оқымаңызша. Айтқаныңызды екі етпейміз. Деген секілді жалын дендер шықты. Әй бәлем, қалай екен? Ислам дінін қабылдап мұсылман боласыңдар ма? Боламыз. Сіз үшін. Мен бар жоғы Алланың ғана құлымын. Алла үшін қабылда. Айтқаныңызға құлдық. Айтқаныңызға құлдық. Бұдан бұлай сенің есімің зарлығыз. Алана күндесіңнің есі үндемес күл болады, жарай ма? Зарлығыз үндемес күл. Иә, тап солай. Ұмытпай жаттап алыңдар. Жақсы. Зарлығыз. Ау. Таң тамаша болып, таңдай қағып отырған еркін еріксіз езу тартып, күліп жіберді. Молдаға бір. Болатбекке бір көз салып, қайта-қайта басын шайқап қояды. Енді шығыңдар, молда бұйыра сөйледі. Қалай шығамыз? Қалай кірсеңдер, солай шығыңдар. Аузынан кіргенбіз. Ендеше аузынан шығыңдар. Қалай кіргенімізді ұмытып қалыппыз. Қалай шығармыз? Қалай шығармызды білмей тұрмыз. Ендеше естеріңе түсірейін, қуғаншықтар. Дауыстап Құран оқи бастады. Тағы да ыңырсып шыққан дауыстар естілді. Шығамыз, шығамыз. Молда тоқтала қалды да, дауысын барынша көтеріп, шығыңдар тезірек. Ассалаумалейкум деңдер де шығыңдар деді, зірк-зіркетіп, бұдан бұлай адам баласын мазалаушы болмаңдар. Ассалаумағалейкум. Сол сәт молда өзінің әр қимылын қараушы міз бақпай бағып отырған еркінге қарап, қазір шығады. Шығуға жиналып жатыр. Аузынан шығады деді жайбарақат кейіпте. Жындар шығып кеткен кезде мына қасқаңда оянады. Еркін көріп қаларым деген оймен Болатбектің аузына қадала қарап қалған. Жындардың аузына кірдік дегеннен қорқып, өз аузын қос қолымен мықтап жауып алды. Болатбек ештеңе сезбейтін сияқты. Пыс-пыс етіп пысылдап ұйықтап жатыр. Алғашқыдай емес. Қыбыр-жыбырсыз тыныштала қалған. Әне, шығып барады деді молда. Бірақ оның көзіне ештеңе көріне қоймады. Тек досының «Ах!» деп ауыр күрсініп, аузын кере ашқанын ғана байқай қалды. «Ой, ялда!» деді еркін таңдана қарап. «Осыны біреу айтса сенбес едім. Құдайдың құдіретін ая». Ал осы сөздерді айтып үлгірмей жатып, Болатбек көзін ашып қалды. «Не болды?» «Қалып кеткен бе» деп басын көтерді. Жан жағына шалтаңдай қарап қояды. «Не болған түсін алмай тұрғаны ұйқы-тұйқы түрінен ақпай қалып тұр. Екеуде шығып кетті ме» деді еркін, молдаға тамсана қаранып. «Иә, екеуде алды-артына қарамай зытты ғой. Қайтып кіріп кетпей ме?» «Жоқ, өз бастарымен қайғы боп кетеді. Мен оларды әбден қорқытып зәрелерін шыршып жердім. Енді адам баласына жой қоймас». Молда ештеңе болмағандай жаймен басып, өз орнына барып жайғасты. Еркін тағы да бірдеңелерді сұрағысы келіп оқтала берді де, досының көңіліне қарайлап, ол ойынан тез айныды. «Тағы бірде келерім» деді өз-өзін жұбатып. «Ал шүкітім, айта отыр. Не сезің» деді молда, Болатбекке қарай мойны бұрып.
Ол ештеңе естімегендей, мелшегенге үнсіз отыра берді. Көңіліне көп нәрсе олай қалған еркін, оған сынай қарап қояды. Досы еш сасар емес, терең ойдың құшағында мәңгіріп тұрып қалған. Оу жігітім, мен саған айтып тұрмын. Не сезің дедім ол да сұраған қайта қойып. Сонда ғана Болатбек өзіне сөйлеп тұрғаннан қарып, бойын тез ақшиып алды. Не дейсіз деді алақтап. Не біліп не сездің? Ештеңе де. Көзі білініп кетіпті ғой. Онда есіңде болсын. Бойыңдағы жындарыңды шығардым. Ендігі өмірің шұғылалы да шуақты болады. Ой, рахмет. Рахмет дей берді Болатбек сенерінде, сенбесінде білмей. Әйтеуір бір жақсылықтың боларын іш сезіп, ыржалақтап қалды. Дәке, сізге Алла тағалам қуат беріп, халықтың құрметіне бөлене беріңіз деді, еркін орнынан көтеріле беріп. Мынау азнаулақ, не ол? Молда оның қолындағы 2000 теңгелікті көріп, көзіне жыншайдан көрінгенде шошып кетті. Қой бауырым, қалтаңа салып қой. Мен бұндай нәрсеге ақша алмаймын. Жем қонсын, шипа болсын. Ақшаларың артылып жатса жетім жесірге, мүсәпірлерге беріңдер. Рахмет сізге, Аллах тағала разы болсын. Жақсы, жортқанда жолдарың болсын. Екеуде молдамен қоштасып сыртқа қарай шықты. Күн сәулесін молынан шаша тас төбеге көтерілген. Тыншу, үбеткен жел жоқ. Досым, шыныңды айтшы. Шынымен ештеңе сезбедің бе деді, еркін бұла шыға бере. Шынымен, ештеңе сезгем жоқ деп, олаң таң болып қалды. Тіпті не болғанын әлде түсін алмай келем. Болатбектің бақытына сыққандай, ағауди жолындағы машиналарды басып озып, тақтайдай тас жолмен құйындата құйығып келеді. Содан кейін Болатбектің бағы ашылып, жұлдызы жана бастады. Араға алтай салмай жатып, Нәзира есінде әдемі аруды қолына қондырып, шаңырақтың керегесін тіктеп, оғын қадады. Жылға жуық уақыт өтер өтпесте дүниеге маңдайы торсықтай ол келді. Үйленгендеріне тура 2 жыл толған күні қызды болып, қуаныш қаласты. Қазір күйлі қуатты. Алданың берген ырыздығын теріп жеп, ел қатарлы өмір сүріп жатыр. Автор Думан Рамазан. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.